Қазақстан спортшылары Париж олимпиадасына тағы екі лицензия жеңіп алды. Осылайша жолдама саны 49-ға жетті. Төрт жылдықтың басты бәсекесінде саблямен семсерлесуден Әйгерім Сарыбай ел намысын қорғайды. Ол Біріккен Араб Әмірліктерінде өтіп жатқан іріктеу турнирінде олимпиада квотасына ие болды. Отандасымыз финалда гонконгтық спортшыны 15-13 есебімен жеңіп чемпион атанды. Аталған сында тек жеңіске жеткен спортшылар ғана Париждегі бәсекеге бара алады. Құрмет қазақстандықтар, бәрілеріне рахмет. Бүгін өте қиын күн болды. Бірақ бәрін женіп, Қазақстан туын бекке көтердім. Осы бір аптадан кейін Сеулда гран-при өтеді, содан кейін Болгарияда Кубок Мира болады, и содан кейін Азия чемпионаты, и содан кейін уже олимпиада ойындарына дайындаламыз. Сондай-ақ стенд атудан ұлттық құраманың белді спортшысы Эдуард Ещенко Қатарда өтіп жатқан іріктеу турнирінде Париж олимпиадасының лицензиясын жеңіп алды. Ол скит бағдарламасында жекелейсінде финалға дейін сүрінбей жетіп, үшінші орынға ие болды. Бұл стенд ату шеберлерінің екінші жолдамасы. Осыған дейін трап жаттығуында Мария Дмитриенко командаға лицензия сыйлаған. Нысана көздеуде жолдама спортшының жеке өзіне емес, ұлттық федерацияға беріледі.